Ақтоғай ауданы Қарабо селолық округіне қарасты елді мекеннің бірі 220 тұрғыны бар өте шағын ауылы. Қойны құт, даласы берекелі. Халқы қонақжай ауылдың тыныс-тіршілігі күн сайын жанданып келеді. Біз барғанда мұнда жеңілдетілген су құбыры тартылып жатыр екен. Аталған игілік бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша іске асқан. Жоба құны 184 миллион 400 мың теңге. Мал күтіп аулаға бақша егіп күн көріп отырған 38 шаңырақтан тұратын өте шағын ауылының тұрғындары үшін су құбырының салынуы көп жеңілдік әкелді. Өзінің шағын шаруашылығын дөңгелетіп отырған ауыл ақсақалы Тілен ата да үйіне дейін тіршілік көзінің тартылып қойғанына дән риза. Енді мал құс күтімі мен бақша суару жеңілдеп қалды. Осы ауылда 70 жыл тұрып жатқан қария бұл бұрын-соңды болмаған игілік дейді. Бұл көптен бері шешілмеген мәселе еді. Су кейде қиын болатын, біреу қазып ала алады, біреу қазып ала алмайды, біреулер алыстан таситын. Міне қазір міне жақсы шүкір, міне шағын ауылымыз, Құдайға шүкір, ешкіміз қайда кетіп жатқан жоқ, қайда ана Ақсудан жан жақтан келіп жатыр. Ұқтың ба? Қазір ауылымыз толығып жатыр. Өзі жылдан жылға дегенге айғанға. Өзі бір 3-4 үй кеп қалды. Сол ауылымыздың жағдайы жақсы. Бастап кеткенде ана Разбалдың кезінде өздерің білесіз, бәрімізге де қиын болды. Қазір ұмытқандай болдық енді. Көңіліміз жақсы. Өтеске су құбырын тарту барысында ауылдың 27 адамы жұмыспен қамтылды. Негізінен мұнда бос үй жоқ. Жан-жақтан көшіп келушілер көбейіп, ауыл толығып келеді. Бұл ауылда 3 крестьянское хозяйство, шаруа қожалықтары жұмыс жасайды. Мектеп бар, бастауыш сынып, шағын орталық мини-центр жұмыс істейді. Мектепте 20 оқушы. Одан кейін 22 бала осы Өтес ауылынан, Әуелбек ауылына тасымалданып оқиды. Оқушылар өте көп. Бастауыш мектеп осы жерде 1 мен 4 арасында. Сосын шағын орталық бар. Онда 18 бала шағын орталықта. Жалпы халық, тұрғылықты халықтар өте сол өз ешқайда көшуге ондай не жоқ. Керісінше осы ауылда малмен, құспен сондай айналысады. 38 шаңырағы бар елді мекенде алдағы уақытта шағын кәсіпкерлікті дамыту жоспарланып отыр. Бірнеше тарихи кезеңді басынан кешірген шағын ауылдың атауы да ерекше. Бұрын Победа қалқозы болған. Сол Победа қалқозының енді өте сауылығып, соны өте сауылы болды. Өтес деп неге аталған туралы айтты? Өтес деп аталғанда бұл енді найманың ішінде бір ата бар. Байқотан деген. Соның 5 баласының бірі осы арада шоғырланған. Осы жерде орын қылып. Сонан кейін Победа кішкене ыңғайсыздау болды ма? Қазір міне Өтес ауылы болып келе жатырмыз. Ана Өтескені белгіде соқтық ана жерге ел болып ауылымызды. Міне Құдайға шүкір. Жаман емеспіз. Бала шағалардың барлығы жұмыс істеп жатыр. Қараобаға қарасты тағы бір ауыл Әуелбек. Селеу шөп өскен сортаң қара топырақты, дала белдемінде орналасқан елді мекен тарихи өлке. Кеңес үкіметі кезінде Бағыстар Рамазанов атындағы тәжірибелік шаруашылық ретінде құрылған кеңшар сол кездегі ел астанасы Алматының тікелей қамтамасыз етілуінде болған. Тоқырау тұсында Қазақстандағы барлық ауылдар тәрізді күйреуге ұшырағанмен бүгінде тұралаған тірлігіне қан жүгіруде. Ауыл іргесінде облыс орталығына апаратын жол сайрап жатыр. Мектеп, емхана, клуб, дүкендер жұмыс істеп тұр. Бұл өлке атақты ақын, журналист, аудармашы Қабдыкәрім Ыдырысовтың кіндік қаны тамған жер. Қабдыкәрімдей аяулы ақынның құлдыраңдаған дауысы естіліп, шыбық мініп шапқылаған топырақ бұл. Бүгінде 100 оқушы білім алып жатқан ауыл мектебіне 1992 жылы ақынның есімі берілген. Оқу ордасында қаламгердің мұражайы бар. Онда Қабдыкәрім Ыдырысовтың сыршыл да сезімтал, ойлы да өрнекті шығармалары, фото естеліктер мен жеке заттары орын алған. Балапан жыры бал жинап, қанатын төсінде қаққан ақынның туған жерге деген махаббатқа толы жырлары ауылдың жас өрендеріне үлгі болып жауапкершілік артады. Былтырғы оқу жылында 4-90-да қашықтық оқу болған кезде біздің мектеп оқушыларымыз сайыстарға қатысып республикадан
2-ші жүлделі орын алған ұлы жеңістің 75 жылдығына арналған және облыстан 1-ші орын алған 2 оқушымыз. Бір мұғаліміз Тоқтов Серікгүл облыстан қашықтық оқу жоспар бойынша 1-ші орын алды. 1977 жылы 640 оқушыға арналып салынған мектепке биыл тұңғыш рет күрделі жөндеу жүргізілуде. Күрделі жөндеу жұмыстары бізде тек қана бірінші рет былтырғана басталған, ол кезде жылу жүйесі ауыстырылды. Биыл оқу жылы аяқталғаннан кейін міне 32 миллион ақша бөлініп, электр жүйеміз ауыстырылып жатыр және жалпы құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Еден ауыстырылып жатыр. Спортзалымызда жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша мектебімізде ауылымыздан 11 кісі жұмысқа алынды. Әуелбек ауылына оңтүстіктен солтүстікке мемлекеттік бағдарламасы бойынша 2 ұстаз қоныс аударған. Соның бірі Арыс қаласынан көшіп келген Жанар Елшінбекова. 35 жылдық тәжірибесі бар ұстаз бірден ауыл мектебіне бастауыш сынып мұғалімі болып қабылданған. Оңтүстік солтүстік бір алаштың ұл қыздарымыз, сондықтан солтүстік елінің халқы, мына мектебімдегі ұжымдастарым ешқандай да мен жатсынған жоқ. Бәрі жақсы, халықтың бәрі бір қазақпыз, бәрі қарапайым. Өзімнің жаңағы оңтүстіктегі туып өскен бауырымдай бәрі қарсы алды. Қазіргі жағдайым жақсы. Міне Құдай қаласа, Алла нәсіп етсе, осы Әуелбек ауылында үй алғалы жатырмыз. Оған да әрине аудан әкімі, мектеп басшылары бәрі маған көмектерін беріп жатыр. Арыстағы апат көз алдарында өтіп, күйреуге түскен отбасы ауылдастарымыздың қолдауының арқасында жағдайымыз түзеліп, қиын күндерді ұмытқандай болдық дейді. Биыл жазда Арыс қаласына елге барып келдік. Арыстың жағдайы жақсы, үйлердің бәрі тұрғызылған, бәрі жағдайы халықтың жасалған. Міне соны көріп, әрине көңілім жайланып, жақсы көңілді келдік. Міне Алла қаласа, тағы да келесі 2-ші оқу жылымды осы мектепте бастағалы отырмын. Жолдасым мен екеуіміз екі ұл, екі қыз тәрбиелеп отырмыз. Міне екі қызымды, қызды қияға, ұлды ұяға дейді қазақта. Қыздарымды қияға қондырғам екі қызымды. Қазір мұнда жолдасым, өзім және екі ұлыммен келдім. Міне осы мектепте кіші ұлым 11-ші сыныпты бітіріп, биыл Алматыда IT оқу орнына журналистика факультетіне документ тапсырып, міне 1-2 күнде хабары жақсы хабар тосып отырмыз. Міне бұл ауыл бізге құтауыл болды десек те болады. Бұл ен далада игі іс атқарып, жоғалып бара жатқан ата дәстүрін жаңғыртып, жеті қазынаның бірі тазыны баптайтын аңшы саяткер Ахметжан Шалдаев деген азамат. Тұқымы құрып бара жатқан қазақы құмай тазыны баптау ісіне ол бала күннен құмартыпты. Тазыларды негізі бала кезімнен асырап шықтым. Әкем марқұм малшы болған, соны жылқы мініп жүріп осындай тазыларға бір құмар болып кеттім. 92 жылдары бірінші күшік алғам. Осы көрші ауылда Саршығанақта Қазанғаптар деген азаматтар бар, үлкен кісілер уже. Солардан 1-2 күшік алып, соған тазыларға бауыр басып кеттім. Енді осы күнге дейін әжептәуір жасқа келсек те тазыны айырылғым келмейді. Андай мындай иттерге қарағанда тазының өзі бір түрлі бір мінезі де салмақты, бет алдырмайды деген сияқты. Сондай бір жақсы аң деп те айтуға болады. Адамның бір түрлі жолдасы ғой енді тазы иттеріміз. Бапкер бүгінге дейін тазының 15 шақтысын өсірген. Қазірде қолында 4-еуі бар, құжаттары да түгел. Елімізде өтетін тазылардың сайысы мен көрмелерге қатысып, топ жарып, жүлделі орындарға ие болып келеді. Карантинге дейін Астанада болдық, Қарағандыда, Осакаровкада болады, жиі болады Осакаровкада. Оның алдыңғы жылы Ускаманда болдық, Семейде болдық, жақсы-жақсы сайыстар өткізеді. Қазір қазақ тазылары дамып келе жатыр ғой, рухани жаңғыру жағымен. Мынадар тазы, шашақұлақ тазылар. Өзіміздің осы аборигенный тазылар, міне мынауымыз аборигенный, осы маңайдың тазысы. Мынау Астана жақтан Аманат деген жолдасымыздан келген, сол жақтікі. Мынау Қарағанды жақтан шыққан, осы көрші ауылымызда Ақан деген жолдасымыз бар. Сол көп жерлерге барады, жақсы-жақсы тазылар әкелетін маңайдыққа. Араластырамыз, ұлықтырамыз, қосамыз.
Серінің серігі иттің төресі болған таза қанды тазыларды өсіруді облысымызда дамытып жүрген Ахан Уақпаев деген азамат көрінеді. Иттің тілімен мінез құлқын, қасиетін жетік меңгерген Ахметжан Сабырұлы да тазыларды сол кісіден алады екен. Ұлтжанды азамат ауласына киіз үй тігіп, қазақылықтың тағы да бір көрінісін айшықтап қойыпты. Бір жолдасым осы ауылдан көшіп кеткен Мұрат Қомарұлы деген. Осы ауылға деп әдейлеп каркас істеп берген. Ауылдың атынан наурыздарға қатынасуға, сонда мероприятияларға ауылдың атынан деген сияқты. Сонда шекелеп сыртын бәрін өзіміз қолға алып, осы ауылдың азаматтарымен қосылып, материалдарын бәрін алып тігіп, соның бәрін жинап қойдық. Енді мынау өзіміздің аулаған түлкілер, осы маң айтты. Біз енді аулағанда мылтық қаруландай мұндай ұстамаймыз. Біздің спортивный охота осы тазылармен көргенін алады, біздегі шығарғанын қуып жетеді деген сияқты. Сондай. Түлкі, қоян, борсыққа түседі. Мында біздің маңайтты қасқырларымыз жоқ енді. Мында қарсақтар ұстайды, міне қарсақтың терісі, түлкі, әне ар жағында борсық. Тымақ тігеміз, үйде өзі жұбайым кішкене қол шебер, тымақ тігеміз, мына қарсақтың терісінің ит ерткесін тазы ұстағасын жылқысыз болмайды. Жылқы мінеміз, жылқысыз жүре алмаймыз. Жаздыгүнү да кыста да жылкы менен жүрөбүз. Чыгасыздар ма азыркы убакта мисалы жылына неше рет алгасыз? Дап азыркы убакта аңга чыга алмайбыз. Өйткөнү жанагы төл деген сыяктуу күшүктөп жатыр коюну болсун, түлкүсү болсун. Биринчи кар түшкөндө кансонор жасайбыз. Өзүбүз жанагы осы облус боюнча кансонор жасайбыз. Ноябрдын 4-ү, 5-и кансонор болот. Жанагы бизбен биринчи кар түшкөн кезде содон баштап соңғы боранға дейін аңғыламыз. Ең үлкен олжа бір жылдары осы маңайтта түлкі қуып жүріп, бір әккі түлкі тоғай жақтан келсем бері қашады, ауылдан шықсам әрі қашады деген сияқты. Екі жыл сол түлкінің артынан жүрдім. Бір күні сәті түсіп, түлкіміз жазғы жерге шығып, тазыларым әжептәуір қуып, бір жоқ дегенде бір 20 минут қуды қойдым. Соны ұстағанда соны бір түрлі бір керемет бір көз алдында қалатындай впечатление қалды. Әлі күнге дейін біреулер тазыларын әңгіме қылып жатқанда сол оқиға көз алдыма келеді. Иттің қаққаны, иттің жүгіргені, ақ иттің алғанынан қара иттің қаққаны әдемі деген сияқты дәл сол сәттер көз алдында қалады. Жасы 50-ден асса да спорт пен бекзада өнер аңшылықтың арқасында өте жас көрінетін Ахметжан Сабырұлы шаңғы тебудің де шебері. Биыл аудандық сайыста екінші орын алған азамат өзінің ұл қызы мен немерелеріне жастарға тек ісімен тәлім көрсетеді. Бір ұлым, бір қызым бар. Ұлым қазір қалада зауытта. Негізі келген сайын тоже жолқа мініп менімен бірге еріп жүреді. Енді немерелерім бар, немерелерімді үйретіп отырмын. Далада қаңғып жүргенше одан да жолқа мініп серуендеп жүрсін деген сияқты. Кеңестік саясаттың салқыны тазының парқын төмендетті. Аштық заманында тазы ит қазақтың талайын аман алып қалып еді. Енді қазақ тазыны аман сақтауы қажет дейді бапкер. Алтын бесік ауылдың ұйтқысы. Ұлттық құндылықтарды сақтап, ауылдың сәнін кіргізетін осындай жандар екені даусыз. Кендігімнің жасқаны тамған жерім ауылы. Шабытымның асқары самғаушы еді ауылым. Жастығымның куәсі шұрқыраған ауылым. Жусады мен жуасы борқыраған.